Өнірімізде әскерге шақыру науқаны басталды. Отан алдындағы борышын өтеу әр ер азаматтың парызы болып саналады. 1 наурыздан көктемдік шақыртуға өңірден 500-ге жуық жас алу көзделіп отыр. Дияр Кәрімжан Тайынша ауданынан келіп отыр. Ол отан алдындағы парызын әуе десанттық әскер қатарында өтейді. Әскерге өз борышымды атауға өз еркімен бара жатырмын. Алла жазса, Алматыдағы Қапшағай деген жерге десантно-штурмовый войскаға барам. Ол бізде 21-і болады. Ал келесі призывниктерге мен тілейтінім, әр адам ол өзінің азаматтық отанның алдында азаматтық борышын өтеуге тиіс. Осы дүниеге келгенде сен өз отанын қорғауға тиіссің. Бүгінгі күні шақырушылар медициналық тексерістен өтуде. Бұл да бір міндетті процесс. Болашақ сарбаздардың дені сау болуы аса маңызды. Осмотр призывников. Әскерге шақырылушының денсаулығынан кінәрат табылған жағдайда оны толығымен емдейміз. Қазіргі таңда әскерге барам деушілердің саны көбейіп келеді. Бізде күніне 20-ға жуық адам тексерістен өтеді. Қазіргі таңда әскери міндетін өтеушілерге көптеген жеңілдік жасалуда. Соның бірі әскерге барып келген әр сарбаз жоғары оқу орнына тегін оқуға түсе алады. Нұрасыл Ахмет, Шерніяз Иманов, МТРК.